Қазақстанда дәр-дәрмек сақтайтын логистикалық қоймалар саусақпен санарлықтай, өйткені тауардың мұндай түрі ерекше жағдай мен мұқияттылықты талап етеді. Саламатсыз ба? Армысыздар, эфирде транспорт және логистика мен Ғалымжан Кеңшілік. Бүгін оңтүстік өңіріндегі Алпауыт дәріханалық қойма туралы айтатын боламыз. Зерде компаниясына қарасты дәріханалық қоймада қазіргі таңда Үндістан, АКШ, Еуропа және ТМД мемлекеттерінің 89 зауытының өнімі сақталуда. Тауар аталымы 7000-нан асады. Күн сайын қоймадан дәріханаларға және өзге де бөлшек сауда орындарына түрлі дәрі-дәрмектер жіберіліп отырады. 2012 жылы бой көтерген қойма заманауи талаптарға сай. Ашылған жылы Мәскеуден арнайы фарм мамандар келіп, жергілікті жұмысшылармен тәжірибе алмасып өздерінің білген түйгенін қойма қызметкерлеріне үйреткен болатын. Енді бастамасында осы ол компаниямен біз бірігіп жұмысты басталған кезде осы біздің на жұмыс барысындағы қалай жұмыс жүреді, соған бірігіп жұмыс жасап, біз өзіміздің таварды қандай температурада сақтау керек, қандай қалай қабылдауымыз керек, қай жерде не болу керек, соның бәрін бірігіп жұмыс жасадық. Сол компанияның өкілдері бізге келіп, бірігіп жұмыс жасау барысында біздің жұмысшыларымызды үйретіп, терминалдармен қалай жұмыс жасау керек, тауарда қалай қабылдау керек, оған тапсырмалар қалай жіберілерді, қалай қабылданады. Сол бір ай көлемінде осы бағдарламаны енгізіп, жұмысты жақсы жүрді деп айтуға болады. Дәріханалық қойма бір уақытта 7500 палет дәрі-дәрмек сақтай алады. Ал палет дегеніміз, құрметті көрермендер, дәл мынадай ағаш құрылғы, ені 80 сантиметр, ұзындығы 120 сантиметр. Бұл палетке дәрі-дәрмектер қоймаға келгеннен кейін тіркеледі міндетті түрде. Бірінші кезекте тіркеліп болғаннан кейін осы палеттерге орналастырылып, қоймадағы сөрелерге салынады. Енді дәл осындай көлемдегі, ірі көлемдегі дәрі-дәрмектерді шатастырып алмау үшін қоймада автоматтандырылған электронды жүйе қолданылады. Рахмет. Әрбір жұмысшының қолында дәл осындай электронды терминал бар. Бұл терминалда дәрі-дәрмектердің, қоймада орналасқан дәрі-дәрмектердің бүкіл базасы бар. Яғни қазір тексеріп көрейік. Міне, көріңіздер, құрметті көрермендер, бұл дәрі-дәрмек базада тіркелген. Дәл қазіргі біз тұрған жеріміз дәрі-дәрмектерді қабылдау аймағы болып есептелінеді. Осы жерден Зерде компаниясына келген бүткіл дәрі-дәрмектердің бәрі осы аймақта қабылданып, қабылданғаннан кейін осы жерде бөлінеді. Егер температуралық жағдайда дәрі-дәрмектер бірден өзінің сақтау аймағына жеткізілген кейін, әр дәрі-дәрмекті қолымызда мәліметтерді жинау терминал тұр. Осы терминал арқылы дәрі-дәрмектер қабылданады, осы терминал арқылы дәрі-дәрмектер жиналады, осы терминал арқылы жаңағы біздің штабилер машиналарымызда, сол машиналар арқылы жұмыс тапсырма автоматты түрде түсіп отырады. Аталмыш автоматтандырылған жүйені де қойма ашылған жылы мәскеулік IT мамандар орнатып берген екен. Бағдарлама іске қосылғаннан бастап қызметкерлердің жұмысы бір шама жеңілдегенін де айтып өту керек. Оған қоса алып қоймадағы барлық дәрі-дәрмектердің шатасып, жоғалып кету фактілері жойылған. Қоймадағы дәрілік өнімдер арнайы шифрлармен белгіленіп тұрады. Ал тиісті фармацевт мамандар сол шифрлар арқылы қоймадан шығатын тауарларды реттеп отырады. Тексергенде бізге наборщиктер, енді жинаушылар дейді ғой, бізге натарамен жинап келеді. Осы аймаққа келіп қояды, өздерін жаңа орындар бар. Бізге мынандай немен келеді, этикетке дейді. Так, исходный, в общем, жиналып келген товар. Біз алтында мен сканермен не жасаймыз. Бұл исходный. Исходный этикетка. Дейінақтан целевой жаңасын шығарып, бұлай сканер дедіміз. Оған жаңа жиналып келген заттың ішіндегі тізімі шығады мына жерден. Қандай зат келді? Бұл компьютерден көрсетеді. Біз сол арқылы, жаңа компьютер арқылы жаңа сере срогына қарап тексереміз.
Қоймадағы дәр-дәрмектер үш температура бойынша сақталады. Яғни қойманың негізгі бөлігінде плюс 15, плюс 25 температурасына шыдай алатын дәр-дәрмектер тұрады. Ал плюс 8, плюс 15, және плюс 2, плюс 8 температурасына шыдайтын дәр-дәрмектер, сақталатын дәр-дәрмектер тоңазытқыштарда болады. Мынау дәл қазір нөмірі екінші тоңазытқыштың жанында тұрмыз. Көріп тұрғандай, ішіндегі температура плюс 5 Цельсия бойынша плюс 5 градусы құрап тұр. Сонымен тоңазытқышқа кіріп көрейік. Шынымен де тоңазытқыш атына заты сай өте салқын болып тұр. Құрметті көрермендер, тағы да қайталап өтейін. Бұл жерде төмен температураларда ғана сақталатын дәр-дәрмектер тұр. Ал бұл дәр-дәрмектерді дәріханаға жеткізу үшін арнайы қораптар пайдаланылады. Бұл қораптарда кішігірім тоңазытқыш десек те болады. Бұл тоңазытқыштың жаңағы көрсетілген температурасы плюс 2, плюс 8-ге дейін сақталады. Бұл жерде көбінесе дәрілер, жаңа инсулиндер, вакциналар, сосын свечалар сақталады. Бұл жерде сақтап, сосын жаңағы дәріханаларға, жаңағы больницаларға арнайы контейнерде датчикмен сол арқылы жіберіп отырамыз. Жалпы екі тоңазытқыш бар. Біреуі жаңа 2, плюс 2, плюс 8, екіншісінде плюс 8-ден плюс 15 градусқа дейін дәрілер сақталады. Бұл дәріханалық тоңазытқыш қазіргі заманауи талаптарға сай салынған. Дәр-дәрмектерді тасымалдау арнайы көліктерді талап етеді. Сондықтан 5 жыл бұрын Зерде компаниясына қарасты арнайы транспорт компаниясы құрылды. Халықаралық республикалық деңгейдегі рейстерді жүзеге асыратын аталмыш мекеме су жаңа көліктермен жабдықталған. Суть образования нашей компании. Біздің компания 2011 жылы құрылды. Негізгі қызметіміз дәрі-дәрмектерді дистрибьюторлардан қабылдаушыларға дейін жеткізу. Өздеріңіз білесіздер, дәрі-дәрмектер арнайы температураны талап етеді. Сондықтан рефрижераторлармен қамтамасыз етілген арнайы көліктеріміз бар. Былтырғы жылы біздің техника валидациялық режимге сәйкестік туралы арнайы сынақтан сәтті өтіп, қазіргі таңда дәр-дәрмектерді тасымалдаудың халықаралық стандартына сай болып отыр. Компанияда 28 автокөлік бар. Оның 6-уы рефрижераторлармен жабдықталған. Жалпы саны 32 қызметкер бүкіл тасымал жұмысына жауап береді. Ал дәріханалық қойманың өзінде 72 қызметкер жұмыс істейді. Күн тәртібі 8 сағаттан тұрады. Одан бөлек ауысыммен еңбектенетін жұмысшылар да бар. Қойма меңгерушісінің айтуынша, қызметкерлерге барлық жағдай жасалған. Біздің жұмысшыларымыздың еңбек ақысы өздерінің күнделікті жұмысына байланысты болып есептелінеді. Күнделікті, мысалы, жинайтын жігіттеріміз, дәрі-дәрмекті жинайтын жігіттеріміз күніне қанша дәрі-дәрмек жиналады, сол бойынша есептелінеді еңбек ақысы. Тексеретін жігіттеріміздікінде еңбек ақысы, дәрі-дәрмекті күнделікті қанша дәрі-дәрмек тексерді, соған байланысты еңбек ақы төленеді. Бұл жерде барлық жағдай қамтамасыз етілген, әр жұмысшының өзі белгіленген өзінің қоймада киімдерін ауыстыратын жерлері, ер адамдардың киім ауыстыратын бөлмесі бар. Оның ішінде душ кабиналарымен жабдықталған, және әйел адамдардың да бөлек өзі киім ауыстыратын жерлері бар. Содан кейін біздің компаниямызда жаңағы асханамыз бар. Асханамызда компаниямыздың есебінен түскі ас беріледі. Қазіргі таңда аталмыш дәріхана қоймасы кеңейтілмекші. Нақтырақ айтсақ, оңтүстік шаһардың өзге бұрышында дәл осындай жаңа қойманың құрылысы жүріп жатыр. Ол жақта дәр-дәрмектерден бөлек гигиеналық тауарлар да сақталатын болады. 2017 жылдың бірінші жартысында оның құрылысы аяқталса, бір Шымкенттің өзінде А-класты екі дәріханалық қойма халық игілігіне қызмет етеді.